Bismillahirrahmanirrahim. Asakam koru yürekşe meyremde Allah'ın adını bastayın. 23. mamur akşam namazını keşke zikirdeyi görünüz. Birinci görgün görünüzde tövbe görüşte de sol tövbeye karap durganda könnün şık bırakkanda yani bat bırakkan gezde sızık bop yolun görüşte de sol tövbenin aslında yol var. Yani koyma. Osunda görünüzde. Ekinci o Kazakstan elinde. Ekinci körsetken körünüste ayaktar kıska, deneler, koldar uzun adamlar körsetti. Er adam, ayel adam, erli zayıptı. Sodan kiyin körsetkeni soların hani balları. Balla kezlerinde ayaktar uzun boladı eken, dene kişkentay boladı eken. Öskin kezde ayağı kıskaratta dene ösödü eken. Sonday. Al endi karap tursan da jürgen jürüstörü temir adamga oksaydı robotka. Jürgen jürüstörü solay, bayağı jürüdü. Jäne körsetip atır, özge alemden kelgen, özge galamşardan kemeleri turdu sol, kemenin kasında jürdü sol. Kazakstanga sol özge alemden adamdar keledi mi, osunda körünüste. Sodan kiyin körsetken körünüste, tavla kürsetet Allah degen jazuu var. Sonda tavlar Kazakstan'da 99 var dedi. Jäne sol tavda tügül jırtkışandar jäne iyilik bugu bulan sonda andarın berdi. Sol tavlarda tügül andar tügülü var. Sonu kürsetti. En sonu körgün körnüste alma ağaçın kürsetet güldüp atkanın. Biyıl jılı жемшедектер көп болот деп осында келген акпарат. 23 мамыр таң намазы зыкырынан келген акпарат. Адамдын кол саусак учтарына коюу тунук суюктукту ар саусак учтарына кезеги менен эгип жатты. Осындай көрүнүштү өтө тездик менен лезде көрсөтүп өттү. Келеси көрүнүштө Укаша ата ордасынын кире бериш эсиктин жогорку кеңистигинде тогалчалау бир ашык кеңистик болду. Su kengistikke aspandağı barlıq jıldızlar jelip jatır eken. Kezegimen sol kengistikten kezektesip ötüp jatty. Soñğı körünüste özen ba älde köl me sol köl sol suğa kayıktın içinde äppaq untaq bir zat boldı. Sol untaqtı suğa tögüp jatır eken. Bismillahirrahmanirrahim. 22 mamır taŋgı zikirdegi akparattar. Biржан сал ата қолдау салды. Қос ауыз мылтық атылса, нысанаға дәл тиер. Жасыл жайлау, тігілген көп кигіз үйлер, асыр салып ойнап жүрген балалардың көрінісі болды. Одан орыстардың шіркеулерінің қоңыраулары соғылып тұрды. Жаназа, ақырет, шантозан, сегіз аяқ улы жәндік деген үн келді. Бисмиллахиррахманиррахим. 20 мамыр ақшам зікірінен ақпарат. Үңгірдің ішінде жаралы ма әлде ауырып па бір ер адам жатты. Ол бүйірін және ішін сипалап көрсетті. Жанында бір әйел адам отырды. Атын жұпар деп салды. Ал ер адамның аты ала алмадым. Маңғыстау деген үн келді. Артынан мазарды көрсетті. Ол әппақ асты төрт бұрышты болып, ал төбесі төрт қырлы үшкір сәукелеге ұқсас болып тұрғызылған болды. Келесі ақпарат көріністе ер адамдар қазақи киімде тізіліп отырды. Олардың көйлектерінің жағасы көбінікі тік жағалы жинақы көтерінкі болып келген үлгіде болды. Көкейге ер адамның көйлектерінің жағасы тік болу керек деген ой келді. Қазақта мақалда айтылғандай жағасы жайлауда болмауы керек. Бисмиллахиррахманиррахим. 23 мамыр кешкі ақшам зікірі Қожа Ахмет Ясауи ата ордасынан. Зікірге Арыстан баба келді. Жамбыл ата Қожа Ахмет Ясауи ата ем салды, қаралықтан тазартты. Көрініс жаңа ауыл ата жолының көрсетті. Мал жан, бала шаға, әдемі үйлер, кигіз үй ұқсаған істелген сияқ жасалған сүт өндірісін көрсетті. Тер илейтін өндіріс, қымыз шығаратын өндіріс, нан шығаратын тандыр пештер, сосын халал асхана көрсетті.
Ембек орындар беріліп, халық ембекпен шолданып жатты. Әдемі көшелер, жасыл ағаштар, әдемі гүлеккен бау-бақшалар көрсетті. Бала бақшада нанатты ұрпақтар ата жолының көрсетті. Жайнақ Батыр ауылы деп солай келді. Жайнақ Батыр ауылында. Ордан төрт бұрышына бір қара өгіз аластап, төрт бұрышынан аластап кетті. Футбол алаңын көрдім, екі команда ойнап жатты. Стадионның үстінен толқын ұрып, шайып кетті. Сары қара киімді адамдармен қызғылт түсті команда ойнап жатты. Ташнақтарды көрдім, көп екен. Екі аяғымен отырды. Ол жақсы, астық көп болады деді. Бәтеректің құлағанын көрдім. Көп адамның бетпердесі шешіліп, тәубеге келеді екен. Ордан ескінен бір кәрі апа келді, таяққа сүйінген, құранда метіп тұрды, баршын деді. Бұл баршын ба деп сұрадым, жоқ баршын деді. Негізі апа онша кәрі емес екен, әбіржіп тұрған түрі, артынан құран оқитын адамы жоқ екен. Арық қасқыр келді зікірге, ақсақ жыны ұйпаланып тұрды. Адамның бас бармағын көрсетті, отпечаток дейді ғой. Солда адам азған сайын өше бастайды екен. Күйгенде терісі түсіп, орнына тері өнбейді екен. Адамзат өз-өзін тығырыққа тіреп барады деді. Тасбақаларды көрсетті, жұмыртқаларын құмға салады ғой. Солар көбеймей жатыр екен. Көбі тағы қалғанын адамдар алып кетеді екен аңдып жүріп. Жұмыртқаларын алып, екінші жағынан жағалаулар ластанған. Мұнай қалдығы, баклашка бәрі ауан ластап, тасбақа мен дельфиннің құрып кету қауіп бар екен. Сарқырама көрінді. Жолы тайға екен. Соған қарамастан қапталында жалғыз аяқ жолмен тақуа адамдар көтеріліп келе жатты. Биіктеу жерінде екі ер адам басына жетіп қалыпты. Төменде бес әйел көрінді, көтеріліп келе жатқан. Құрбақты апай, Күрзия, Балжан, Бору, бесіншісін тани алмадым. Шатқалдың ішінде дрон жүрді. Ол тек бақылап тұрды, ешқандай әрекет жасамады. Глобус көрдім, бір мезетте айналып, бір үлкен көз болды. Бәрін бақылаудасын деген үн келді. Бір алланың атымен бастайын. Ордаға Астан баба, Айшана, Түктой ата, Ақпұр ата, Нияз би аталар келіп, белгі салып қолдап өтті. Антарктида желі соғады 12 күн ішінде деп келді. Зікір үнінен табанға дейін діріл барды. Жер жарылу, топырақ көшу, тау жылжуы болды көріністе. Тағы бір көріністе судағы толқынды көрсетті. Бір кемелер батып бара жатты да, порттарда үлкен кемелердің жолға шығуға дайындықта тұрғанын көрсетті. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум, әлеуметтік жамат. Бүгінгі көрген көрініс зікірден. Өзімнің ауылымды көрдім да, бала кезімде өскен. Сол ауылдағы контордың ішінде жаңағы ауылдың управляющий, заттехник, виттехник сол үшеуі бір нәрсені әңгіме қылдырып, ақылдасып сондай сырттарынан соны көріп тұрдым. Енді ол кісілер жалпы осы қазір осы дүниеде жоқ кісілер, сол кісілер зікірден көріп отырмын. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгінгі ақшам намазының зікірінен алынған ақпарат, бірінші өткен ғасырларда ғасырлардан келе жатқан алпауыт батырлар осы күнде енді ғана бастарын көтеріп жатқан жайы бар. Сендерге жаңа зікірге қатысып жаңа рұқсат беріліп қатысып жатқаны бар дейді. Сол кісілердің ұрпағы қазір жекжат, немене жекжат болып жаңа ел белінде отырған адамдардың ішінде солардың ұрпақтары бар деп келді. Екінші, Қарағанды облысының ба жаңағы көмір карьер дейді ғой, сонда бір авария болады деп апат болады деді. Сонда жаңағы адамдар зақым алып шығын шығады деп келді. Үшінші ақпарат, алтын мен күмістің бағасы теңеледі. Күмістің несін, сапасын, несінің деңгейі көтеріліп, ойыл мен безендірілген жаңа
күмүс заттардан, буюмдардан, буюмдар менен адамдар жага алып, пайдаланууга жага ала баштайтын, багалай баштайт деп келди алтынга караганда. Сосын жага казактын кийим кешектердин куну кетеди. Сондай казыркы жана вакытта сол улуттук ою менен көмкерлиген кимдерге мән берилип, күмүс жалаткан камчылар устай баштайт, жасала баштайт, устай баштайт. Сосын аяк кийимдерине күмүс тен жана күмүс безендирилетин осы көпке бармай сондай бир кезер келет деп солай келди акпарат. Аса камкор эрекче мээримди Алланын аты менен баштаймын. Ордага Эмре Кашаубаев келди, домбырасы менен орданы алаштады, каралды чылып түшүрдү. Жумур жердин төсүндө өмүр сүрүп жаткан соң адамдардын бири бири менен достук, сыйластык тургусунан карым катнаш жасаганы жаксак. Өмүр каска аккканча сымырап өтө чыгады. Калктарды ортак максатка жумулдурууда өнөрдүн да алатын орну эрекче. Алла маған тыныс кейін ең жоғарғы дауыс берді. Қандай қиын дауыс сырғағын, ең меркін тынысы соза алуш едім. Менің сирек кездесетін осындай өнеріме әлем Парижа сахнасы арқылы бас иді. Менің жолымды жалғастырып жатқан Димаштай бір туар бар. Бұл да Құдайдың қалауы. Димаш қазақ халқын, қазақ тілін мойындатты. Қазақ деген халықтың Аллаға жақын екенін мойындағанда әлем түгел қазақ тілін үйрене бастайды. Қазіргі таңда қазақ тіліне деген сұраныс бар. Тек қазақтардың кейбіреуі әлі мәңгүрттіктен айырыла алмай отыр. Ата жолының толық өркендеуіне тілдің де қосатын үлесі зор. Қаның қазақ болған соң ұлттық тіліңді құрметте. Қазақ тілінсіз сен ешкім демессің. Осы дүниеде үйренуге күш сал. Әлде мүмкіншілігің бар деп кетті Әміре Қашаубаев. Алған сарқытжан әділхан. Қайырлы кеш, кешкі зікір. Әр қазақтың қазір халықтың аруақтары тылсымнан хабарлар болып жатыр. Мына тылсымда аруақтар шеңбер сызылып, әр бір мына прокурор, сот, биліктер болсын, солардың қателіктері, үкімдері бөлік-бөлік жазылып, үкімдері шығарылып жатыр. Талқылауға салып жатыр. Латын әріпке байланысты сөздер қозғалады. Биліктер әр бір жобаны заңға енгізіп, әр бір жобаны қазіргі жаңадан енді заңға енгізеді. Бұлардың да бірақ өздерінің сынақтары болады екен. Үш сан деп түсті. Бұлардың бірінші жаңа дін басқармалардың жан жақ ақпарат беруі басталады. Қасым Тоқаевтың сыны басталады. Премьер-министрін өз аралары бір-бірлеріне сындарынан өткізеді. Россия границаларында апаттар болады үлкен жүк машиналардан. Өзбек елінде шаруашылық экономика жағына төмен түседі. Қырғызстан елінде ұлттық киімдер күшейеді. Сауда-саттықтары жақсарады. Бас мүфтердің екіжүзділігі әшкерленіп, көптеген мешіттерде сындар басталады. Тақуалық киім киіп жүрген мына мешіттегілердің нелері жезеушіліктері екенін әшкерленіп, олар ұсталынады. Бұрмалап жүргендердің имамдары өтіріктері шығады. Масимовтың ашылмаған сырлары ашылады. Көпеевте қастындықтар жасалу, абай болу керек. Француз ақын Фредерик дегеннің аталары Құран дәметі батыр деген ақпарат түсті. Рахим, қайыртан бүгін таң намазына келген ақпаратта орыс халқы ізденісте тез алып кетеді аруақ жолын деген ақпарат келді. Бардың бағасын білмей санасы тұмшалған қазақ халқы оянуыда оңай емес. Аруақ жолының қалыптасына сырт халқының үлкен үлесі бар. Құдайдан тосын сыйы бар алда аруақ жолында деген ақпарат келді. Бисмиллахиррахманиррахим. Бүгін келген ақпаратта зікір үнімен адамның бойына қатты ем жүреді. Бойдағы түйіп тұрған тамырлар тарқай бастайды да, буын-буынның арасы ажырай бастайды. Бисмиллахиррахманиррахим. Бірінші көрініс, бір қол көрінді. Қолда екі білезік, күміс білезік. Сол қол мен білезіктің ортасында бір нұр болып тұрды, сары нұр болып арасында тұрды. Сол үшін сол қол, оң қол күміске айланды, күміс болды. Сонда екі күміс қой енді қолында. Сонда қолға күміс тағып жүрсе, күміс де таза болады. Бисмиллахиррахманиррахим деп бастайын. Көрініс, кітапхана ішінде шаң басқан
Сүрөдө китаптар көрүндү, үн келди. Келешекте китапка кумар, өлөң жыр мен суусунда өсөтүн ырпак келер деген. Мукагали атадан акпарат. Бүгүнкү мынау бир Алланын сатын салган кечинде енип келип ордага каламымдын ушу мен аластап өттүм шим бир. Тылсым төрүнөн бас көтөргөн арбак боп, казак деген калкыңдын жанашыры боп муңун жырлаган кечеги акын бүгүнкү арбак болуп үн катып өттүм өзүм бир. Шындыкты шырылдап айтам деп талайлы мүнбеден куулуп, эки жүзлөр арасында жүрүп жырлап өттүм элимди. Үч бактымда мен өзүм, калкым, тилим, отаным деп жүрөк сырын ачтым жыр менен. Бүгүнкү таңда тилин жоголткан калкымды көрүп муңайып өттүм арбак болуп. Жараткандын сара жолун тапкан бүгүнкү аталы жолу менен жүргөн, жүрүп келе жаткан жакшыларыма мен өзүм келешекте корган болуп, ак кубатымды дарытып жетелеймин атар таңында. Тереңден угунуп тылсым сырына касиетиме жалганып, сендер бир өтүңдер, сол менин касиетим мен ырпак келер өмүргө, әлде талай жырлап өтөр тилим бир казак деген элиңнин деп бүгүнкү кеште Мукагали ата жакшылыгын жыр менен төгүп өттү тылсым анау төрүнөн аталы осу жолуңа. 3 мамыр 2023 зыкыр акпараттары Жамбылатта. Сактыкта корлоо жок, эки шыккып бир кара. Кара дүйү аңдып жүр, урттук багын сайлап жүр. Канша ак арбак көтөрүлсө, сонша кара күчтө көтөрүлөдү. Согуз эки жака бирдей, такалар көбөйүүдө. Бул зыкырдын асери. Бактыластык жаңы ул канчама адам бийикке чыкканда кызганыштан кулаган, алган бетине бериктик болмаган, аякта нык тур, калык соңунан эретин болду деп бийликке коркунуч кирген, бак алып кетер ме экен деп. Теректи әулие, аласапыран дауыл торуп, бираз үй кыйрандыга айналады. Ата жолдуктун шаңырагын айналып өтөдү. Хикметке солай көз жеткизеди. Сарбай би ата, шапырашты ата. Жарлык түсүп Алладан көп өзгериш келеди. Актык жолго сенгендин асыгы алыштан түсүп, бак даулетти артады. Кедей болгон байыды, бай болгон терс кылыкты тас такырга отурады. Ауырган сауыгады, сау ауруга урнады. Ак пен караны ажыртканга хикмет түсүп бастайды. Көп жаксы жаңалык эсик ашады көрүнүс. Конушта шат-шадман болуп жаткан айыл заттарын көрсөттү. Саурук Баатыр ордасы зыкыр акпараттар. Ордада үлкен китап ачылды. Орта түсү экен, үлкен Куран китап болду. Нуру жаркырап турду. Зыкыр басталганда биринчи коян келди. Содан кийин бир үйүр ээлик келди. Мүйүзү бар, мүйүзү жок баласы мен көп болду. Содан кийин орман арасынан бир адам чыкты, үстүндө кенептен кийими болду. Басында кара ленты байланган, колунда аса таяк болду. Суудун ичинен колтурабы чыкты. Аузу шынжыр менен бугулган экен. Жанагы адам аса таяк менен урганда шынжыр шишилди. Босап, колтурабын Алла деген үн чыгарды. Сол кезде найзагай ойноп, жамбыр жауды да аспанда Алла деген жазуу чыкты. Айналанын бәрине ант кус каптап кетти. Неше түрлү кустар пайда болуп, бәрі Алла деп зикир кетти. Куранда айтады го, адам атага рух өрлөдү, содан бәрине адамга кызмет этти деп. Сол сыякты жан жаныбарлар адамдан көмөк сурап турду. Адамзат эсинде жи деп. Санасыз жан жаныбар бәрін сезип билип турганда адам баласы Алласын умутту ой деген ой келди. Ордага Райымбек Батыр келип найзасы менен орданы аластатып каралык салып түшүрдү. Алла Таала насип этип калаанын как ортосунда жатырмын. Басыма адамдар көп келеди. Кыйналган, жапа чеккен, зорлук көргөн жандардан баштап, кашык болгон жаштарга дейин келеди. Келген жаксы кой, арбак болуп акылга салганда да булардыкынын көргөнү биздин көргөнүбүздүн миңден бири гана. Мен текілді бұған аңдекіме жетім қалсаң, түн ұйқыңды бөліп, жауын ұйқы бермесе, сонда көрер едің. 20-ға толмай қол басқардым, өз атымды атап, жау шаптырдым.
Bir günde kançama jaumen jekpe-jekke çıktım. Kabanbay, Bögünbay, Karasay batırlardın akıl kengesini alıp öçtüm. Jaktılardın janında boldım. Halkın süytpençiliğine bölündüm. Kazırgı jastardı körüp karnım aşadı. Ne eline, ne özüne paydaşı yok. Kazak kaysı el boladı de boylamay. Özünün karabasının kamın jeumen gana jür. Kiyen tırtıgan bir kiyim. Kolundan kurulgısı tüspeytim tırıjan. Osularma eldin tirege, osularma kazakının kamkoru türtüp jibersen kulağ altır. Jok, kazakın bulay ömür süre bersen, kurdumga ketesin, özgörüm gerek. Dip ketti. Райымбек Батыр, алған сарқыча нәрілған.